Бүгін илдә жиңу күне Бөек Ватан соғышында фашист ғаскерләрі тармар етілуге 73 ел. Жиңуіні илебі солдатлары 1945 елының 9 май ертесінде яулады. Хайырлы кеш, эфирде Татарстан хабарлары. 1941-нің жиңу ертесі білен 1941-нің қора таңын 1418 тәулік ойырып тұра. Жер білен тегізенген 1700 шахар, яндырылған 70 мін ауыл, тоздырылған 32 мін завод. Миллионлаған ғойләнің тұрмышын өзгерткен Бейк Ватан соғышы башанған күнге қойтық. Хабаршыларбіз 1941-ші елдан әлімтеге шыға. Фәйрүзе Мәжитова қазір Қазаның өзе құрамында. Фәйрүзе, шахар халқына қойғылы хабар неше иғлан етілді? Қазан сүйле. Июннің бүгінгі ісі қияшлы екшембісінде көпкіне қазанлар Маркиз ұтырауында ял етті. Соғыш башлану тұрында қытыш-қыш қабәріні олар қойтқа шешітті. Әнда бар маушылар әліге қабәріні башқала ұрамнарындағы әліге күшейт күшілерден тыңлап білді. Біз қазір Бауман ұрамыда басып тұрабыз. Қазанлылар шетел ішләрі бойынша халық комиссары Молотов білдіруін ютылып тыңлай. Сегодня 4 часа утра, без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Кімдір әліге шанмай, кімніңдір бұл соғышының бірейкі ойда тәмамлануында иманы қамил. Ә кімдір өзін Совет армиясы сафында көре. Холық комиссары білдіруіндегі оқырғы сөзлер, қонатлы сөзлерге иленді. Наше дело правое. Враг будет разбит. Победа будет за нами. Тасыр халқы жеңуге ышана, хүкіметте харби бұрышылар қоялар. Хазір анда менім қызметтешім ішлей, сөзіне аңа берем. Исәннәрмісіз, бүгін соғышқа шақырылу турында иғлан етілді. Хазіргі минутларда Қазан Кремлінде Татарияның Юғары Советі президиумы отырышы ұза. Жиылышны рәйіс Ғали Динмұхаммәтов алып бара. Аның сөзәрінші, хазір соғыш үшін техника топлана башлаған. Бұ трактор, машина, отлар алынашақ деген сөз. Үшірашу бік кейрінкі ұза, көплерді білгісізлік, бинаның хәр ешігіде ябық, біздің отырышқа кіртмәділер. Әмі шынысы бізге білгілі, Қазан бірінші яшырын шахар статусын алуы тұрында қарар қабыл етілген. Шахарда яшаушыларға үйлерінде тәрәзелерін қара қағаз білен қапларға құшылған. Бұ мәғлүметлеріні қазір заводта ішшілерге жеткірешекті. Милицияда күшейтілген режимде ішлейм. Енді қазір Ниязға сөз берек. Ол соғышқа шақырылушылар білен ішлейм. Соғышқа көп мі кіші жиылғанын аннан білірбіз. Бүгін үлді мобилизация иғлан етілді. Ауылдардан, районлардан Қазанға солдатларыны топлай башладылар. Біз қазіргі уақытта военкомат янында басып тұрабыз. Мында кіші көп. Соғыш башланы бір атына өтуге Татарстан военкоматларында өз тілегі білен кетерге тілек білдірушілер 5000-ге жетешек. Бүгін ертеңгі жиден солдатларыны Бамын район военкоматына жиялар. Коллектив хоризалар көбділер. Соғышқа кетерге яшлар қам түрлі заводта шләушілер языла. Әліге мина шушындай мәғлімат белгілі сөзіні авиация заводындағы Илдар Сафиуллинға тапшырам. Исәнмісіз, қазіргі уақытта біз харби заводта тұрабыз. Соғыш иғлан етілгеш, илінің күн батышындағы барлық харби заводларыны илінің ішінерек көшерерге иғлан етелер. Барлық совет конструкторлар, харби инженерлар һәм барлық қызметкерлер алдында иң жетті мақсатлар тұра. Қазіргі уақытта біз У-2-3 кіші анында басып тұрабыз. Соғыш жылларында аны түнге өлім деп атаяшақлар һәм бұ юққағана түгел. Кескін хүжімлерден тұш әлегі техниканы яралы солдаттарыны госпиталға ташу ішінде кейін файдаланғанлар. Шуңа күрә бұ ұшқышының екінші есімі санитар лимузин деп атала. Соғыш жылларында барлығы 10 мыңнан артық шундай ұшқыш ясалашақ. Ұшқышлардан тұш Қазаннан 6 естерден артық құрал, шартлатқышлар, киім салымлар жіберілешек. Татарстан соғыш жылларында дәулетке 131 миллион пұт икмек, 39 миллион пұт бәрәңге һәм ешілше, 56 миллион пұт ит, 200 миллион литр сүт тапшырашақ. Қазіргі уақытта Қазан темір юл вокзалында харбилеріне фронтқа ұзаталар. Әлігі уақиға орнында біздің хабаршебіз Ләйсән Сабирова ішлей. Сөзіне аңа берем. Қазан темір юл вокзалына республиканың түрлі районларынан езіләген кіші келе. Олар жиыла тұра. Соғышқа кетушілер һәм әтелерін, ұлларын, ирлерін фронтқа ұзатушылар. Әлігі поездаларына илінің күнбатыш жүклеріне алып кетешек. Қоя үләгулерін әлі олар білмей. Менің янымда қазір Қазаннан еш барлылар Фатих білен Гүлсире. Мен қайтқаш, юрт салырбыз. Елек боқшасы отыртырбыз.
Анда біздің балалар ойнар. Әсен қуыңы тошылама. Сенден мінә деген инженер шығаша. Күт жаным. Кері қойтам деп сөз бер. Он дейді мұла. Сөз берем. Алға кетіп әйті бұрыр, ләкен Фатихны Гүлсира бүтән көрмейшек. 4 ел ішіндә шушы пероннан 700 мін татарстанлы фронтқа кетті. Оларның хәр икіншісі халяк болды, әхәр үшіншісі хабарсыз югалды. Айгел сугышның бірінші күні кетірген хабарлар шуннан ғибарат еді. Әлігі перроннарда хазір қаршы алулар насып болсын деп кіне тілесі кола. Рахмет, Ләйсән. Хабаршыбыз Ләйсән Сабирова әйтіп кеткенше, Татарстаннан 700 мың кіші фронтқа кете. Хәр екіншісі әйленіп қойтмай. Бүгін оларның естелігін шәһәр ауыл зиратларында һәйкәлләр янында яңарттылар. Иртән Жеңу паркына Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шаймиев һәм башка җитәкчеләр килә. Ветераннар белән күрешеп, аларның бәйрәм белән котлыйлар. Фәрит Мөхәммәтшиннең Казанның Архангель зиратындагы Бөек Ватан сугышында һәлак булган батырлар каберенә чәчәк салды. Арча зиратындагы батырлар каберенә премьер-министр Алексей Песошин килде. Буынларны шыраштырған, бірләштірген жиңу парады. Ол бүгін ветеранларыны, татарстаналарыны, башқала қунақларын мың еллік майданға жиды. Ортақ қойғы, ортақ юғалтулар һәм ил білән дұшманға қоршы тұру. Ешлер марш атлағанда ветеранларының көзләрін нәрсе ешлендірді. Ешлерге зур жауаплылықны кім істей? Һәм бәйрәм геройларына президент нинди тілекләр жеткірді? Нияз Рахман. Бәйрәм парадының төп қунақлары сугыш ветеранлары. Олар иң алда қарап утыра. Әмің еллық майдан аша Қазан гарнизоны хәрбиләре, танк училищесі, кадет мәктәбі оқушылары ғұрур адамлар белән атлый. Бу 24 хәрби состав. С днем славы! С днем победы! Оннары шират легендар техникаға жете. Бүгінгі парадтың күтіп алған мезгілләрі қазіргі уақытта мың еллық майданда харби техника. Мұнда легендар Т-34, Катюша һәм хәтта ИС-3 танклары бар. Бұл мезгілдерде ветераннардың көзләре яшләнә, чөнки көпшілігі әлеге техниканы сугышта үзләштерә, оларны югалта, үзе яралана. Исмәгил Сараев япон сугышында катнашкан, Бөек Ватан сугышыннан исән-имен кайта. Әлеге техниканы кабаттан күрү безнең өчен зур бүләк, ди алар. Барда біздің чақта болды. Шол 34-нче танк біздің итті де енді туғышты алып барды да тамы яқшы. Бек яқшы, бек яқшы істегенлер, бек культурный, бек чиста, мотор. Парадта тіп-тегіс атлап барушылар да тәсірлерін яшірмей, оларда буынлар жауаплылығы. Башта бек қорқыныш болды, аннары бара башлағаш тұтып алды да, и өзі нешектір өзі кетті. Мәскеу парадын сугыш ветераннары урыннарында утырған келеш қорады. Ел президенті Владимир Путин құтлауын тыңладылар. Мы склоняем головы перед светлой памятью всех, кто не вернулся с войны. Аннары Рөстәм Миңнеханов сөз алауыл фронтовикларға ике тілдә мұрәжәғәт итте. Рур халқыбызның батырлығы, ғасырлар бойы шыныққан күшлі рухы, ватанға һәм халыққа қарата ихлас мәхәббәте ята. Мең еллық майданда бүгін 10 мең кеше. Кремль янындағы яшыл чирәмдә басып торырга урын табарлық түгел. Метрода шират, һәммәсе ветераннарыбызга хөрмәт хисен җиткерергә килгән. Малайларга шатланалар, аны шабалар, сикерәләр бүтәнсе. Ну халык өчен яхшы эшләнгән. Бүтән нәрсәсе бик матур, бик яхшы. Менә Вонушкам белә килгәнем, иптәшем белә. Менә хатаны камы менеп уйнап. Парад бик матур булды. Жиңу парады гади тантана гына түгел, бәйрәмнең аерылгысыз өлеше буыннарны гасырларын тоташтыручы бердәмлек хәтер кайтавазы. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Үлемсіз полк бүгін елебіздің миллионлаған кішісін бір совқа жиды. Мәскеуде аңа Владимир Путин қошылды. Қазанда Рөстәм Миңнеханов республика районнары да айрықша актив еді. Қазандағына 163 мың кіші ерішке шықты. Татарстан бойынша олар сафы 363 мыңға жетті. Келушілердің хәммәсі яу қырында халяк болған бабалары, туғандары һәм яқындарының фотосүретін алып, шәһәр урамнары бойлап өтті. Олар белән Айзар Шаймардан татлады. Үлемсіз полықта қатнашырға кішілер 2 сағат алдан келе башлады. Қазаның Карл Маркс урамы бір неше минут дегенде халық білен шығырым тулыйды. Хәр кімнің қолында портрет, оңында шәхіс язмышы хәм дәхшәтлі еллар тарихы. Әтінің бір нендейден ен әйтә алмайым, білмейбіз. Ол 44-ші еліні қайта соғыштан, 58-ші еліні өле. Шол соғышта болған яралары арқасында енді рәтләне алмай өліп кейді. Бір нендейді информация әйтә алмайым. Бір жерде де юк, аршада да ол тіркелмеген Мәскеуден алынғаш. Форманы бізге садиктан берділер, именно мақсусын садиктан сұрап алдым. Шушы бессмертный полкта қатнашу үшін.
балаларға аштып, инде нәсіл жіплеріміз жоғалмасынға. Ирек майданында зиялылар, артистлар, жамағат шіліктілері, жетекшілер де бар. 2 ел әлік Муса Жәлел хайкәлі янында, шушы өлімсіз полық башланған уақытта, мен Муса Жәлелінің ұшанма деген шығырын сөйлеп тұрайдым. Әміна урам тұтырып, халықны көргеш, нәк меніп шығыр сөйлеген уақытта, елі көңілімнен тиір мінамында келіп тұғылды. Мен екінші елі әлбәтті шығашақмын деп өзімге фикір берді. Мен Аллаға шекір, бұйыл мен бірінші тапқыр қатнашам. Әтем Украина фронтында, Беларуси фронтында соғыша, екі мәртебе яралана. Сіз болып башланғанна білі, әр елі шығамыз. Исен сау болсақ, мүкәйләп болса да келешекте де шығарға исәп. Һәм донлы да бер өлем өчен. Үлемсез полкны елдагыча Татарстан президенты җитәкләде Рөстәм Миңнехановның кулында әтисенең абыйсы Галимҗан Миңнеханович фотосурәте. Үлемсез полкның масштабын гади сүзләр белән генә әйтеп булмый. Колонна берничә километрга сузыла. Мәсәлән, хәзер без Ирек мәйданында аның ахыры Корстына хәтле барып җитә. Кызлар переполняет. Прямо 3-нче мәртәбә чыгабыз инде. 3-нче мәртәбә безнең чыгырга, без абязаны аны эшләргә. Безнең әтиләр бер рингә халык барып җиткәннәр, Польша җирләре таптаганнар. Без моны гына эшләргә тиеш. Кызлар бик яхшы. Беренче тапкырмы? Да, беренче тапкыр барам. Минем бик шат, чөнки минем бабаем безнең ил өчен сугышкан, ул 23-нче гвардияда стрелковый полкта командир булган, мин аның белән бик горурланам. Мин бик шатмын. Ирек майданында башланган йөреш Кремль урамы буйлап 1000 еллык майданга кадәр барды. Ул 2 сәгать дәвам итте. Быел үлемсез полк сафына 163 000 кеше кушылды. Әле бу санга республика күләмендәгесендә өстәү кирәк. Әлмәттәге үлемсез полк 15 меңнән артык кешене туплады. Күпләр бу сафка гаиләләре белән басты. Актанышлар да изге чарада актив катнаша балалар бакчалары, нәниләр, мәктәп укучылары һәм өлкәннәр район үзәгеннән Җиңү паркына кадәр билгесез солдат һәйкәленә чәчәк салдылар. Нурлат әлеге полк 3-нче ел атлы, быел бабасының фотосын күтәреп узарга Германиядән Владимир Евлентьев кайткан. Ул якташларын бәйрәм белән немец телендә котлый. Ich wünsche alle Leute alles Gute haben. In heutige Feiertag besonders. Буада 5 меңнән артык кеше районның үзәк урамыннан атлады. 38 ветеран ретро машиналарда уза. Быел да үлемсез полк Татарстанда буыннар элемтәсенең нык булуын дәлилләде. Айза Шаймарданов, Айсылу Хафизова, Андрей Сентальцев, Ямава Сарканала. Без хәзер берничә минуттан рекламага бүленәбез. Бәйрәм программасын шуннан соң дәвам итәрбез. Триумф есть высшая награда для тех, кто вкус победы знает. Акташ Инвестстрой поздравляет всех с Днем Великой Победы и в честь 9 мая предоставляет скидку 9% при покупке квартир в жилом комплексе Триумф. Подробности 22-66-100. Проектная декларация на сайте triumfkazan.rf. Нынешен бәрәкәтле маркасы. Шенги ол тәмле. Шен натураль. Димәк файдалы. Кыйммәттә түгел. Тәмле, файдалы, орзанлы, бәрәкәтле сөт һәм сөт ризыклары. Һәр кем өчен сайлау. Спешите видеть! Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво!» Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Мы победили конкурентов! Бери Nissan по старым ценам! Сигнализация с автозапуском в подарок! Телефон в Казани 4-5-3-1. Компания «Мартин» поздравляет вас с праздником Великой Победы! Доступнее не будет. В автоцентре «Марка» новый японский «Датсун» всего за 79 тысяч рублей. Узнайте подробности по телефону 4-5-3-7. Только в мае в аквапарке «Ривьера» сезон выгодных цен и сладких подарков. Спешите видеть! Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво!» Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Татарстан хәбәрләрен дәвам итәбез. Ул татар, ул сынатмас безнең солдатлар турында яу кырында шулай дигәннәр. Милләтенә карамастан, русмы, чуашмы, тасырдан чыккан һәр кем татарин дигән горур исем йөрткән. Республиканың 100 мең сугышчысы орден медальләргә ия, 46-сы дан ордены кавалеры, 185 кеше Советлар Союзы герое. Геройларның берсе Борис Кузнецов кына бүген безнең арада. Аның һәм Татарстанның башка гап-гади, әмма каһарман уллары турында киләсе репортажда. Закрепиться на этом рубеже. Ты новенький, что ли? В первый раз вижу. Из Казани я, из вчерашнего пополнения. Этот татарин, он не подкачает.
Мындай гурур атаманы сугыш кырларында еш ишетерге туры келет. Татар деп, Татарстаннан чыккан барлык солдатларны да атагандар. Биздин егетлерибиздин батырлыгын көрүп сыкланган харбий корреспондент Ие Эренбург исе бу татар улусун атмас деген гыйбарени канатлый иде. Шундыйларның берсе әлмәт егете офицер артиллерияше 2 Ленин ордены иясе Бары Исыпов. 16 яшьлек үсмер чагында ук армияга язылып, сугышның инде 2-нче елында ук иң югары дәүләт бүләкләренә ия була. Менә яңа техника бирәбез сезгә, Бары Абдуллович. Гаубица мине? Жо, бер нәрсә ашалмаган ул. Бары Исыпов командирлардан беренче булып нәшүше легендар машина Катюшина үзенә буйсындыра. Ул фронтның төрле җирләрендә көтелмәгәндә пайда булып, дошманнарның куркыныч төшенә үрелә. 42-нче елның гыйнварында Катюшиның немец танклары белән шундый бәрелешләрнең берсендә Бары Исыпов каты яралана, әмма дошман танкын юк итә. Үлем тырнагыннан аны Мәскәү табиплары йолкып ала, бер күзен дә саклап калалар. Госпитальдә оборона буенча дәүләт комитеты әгъзасы аңа 1-нче Ленин орденын тапшыра. Ә танылган скульптор Вера Мухина аның сынын ясый. Бу 43-нче елның салкын октябрендә Днепр елгасы өчен сугыш солдатлар арасында булачак Советлар Союзы герое, Казан егете элемтәче Борис Кузнецов та бар. Немец снарядлары телефон чыбыкларын үзен сәбәпле элемтә һәр даим югала. Сержант Кузнецов дошман утына карамастан окоптан аларны тоташтырырга чыга. Вода была 10 градусов, 12 градусов, не больше. И когда мы переправлялись, 3 человека были убиты снайперами. И мы 17 человек уже форсировали реку Днепр. Борис Кузнецов сау-сәләмәт, төрле чараларда актив катнаша, балалар белән биктелеп аралаша. Ә 70 ел элек салкын Днепр суына башы яралы килеш чумып, батарея белән элемтә урнаштыра. Ул чакта аңа нибары 20 яш була. Алло, алло, третий, алло! Чыбыкның теге ягында да шундый ук сынатмас егетләр булгандыр мөгаен. Мы своих на войне не бросаем. Таныш булыгыз, тагын бер сынатмас татар Советлар Союзы герое Ганис Сафиуллин. Орша егете. 15 яшендә ятим калган гап-гади авыл баласы армия сафларына 22 яшендә баса. Днепр өчен безнең якташыбыз гаскәр башлыгы Ганис Сафиуллин дә көрәшә. Сугышка кадәр гап-гади көтүче булган егет соңыннан иң катлаулы бәрелешләрдә катнаша. Смоленск өчен тору, Сталинград сугышы, Харьков, Ясон-Кишинев операциясе, Будапештны штурмлау. Ленин ордены һәм Кызыл Йылдыз медальләре белән ул хәрби берләшмәләр белән нәтиҗәле җитәкчелек өчен бүләкләнә. 930-нче укчылар полкы, 5-нче гвардия укчы корпусы татар егетенә иң зур дивизияләрне ышанып тапшыралар. Ул җирдә батырлык күрсәтсә, Советлар Союзы герое Михаил Девятаев исә һавада. Фашистларда әсирлектә булып, үлемгә хөкем ителеп тә исән калган, 3 концлагер аша үтеп, дошман тылыннан немец очкычына утырып кача алган шәхес. Конвоирларны үтереп, аның формасын әсирләрнең берсенә киертәләр һәм Хенкель 111 немец бомбардировщигына таба юл тоталар. Еще идут, а мы уже решаем, как забраться. Снутри нам удается открыть самолет. Мы, значит, туда в самолет. Алдагысы төш кебек. Таныш булмаган очкычны һавага күтәрү, ачлык һәм җәзалардан интеккән 9 кардәше белән бергәләп штурвалны тарту. Үз иленә немец самолетында кайтканнан соң күп санлы кимсетүләр. Они в сторону нас бегут, а мы в объятия. В объятия в сторону русских. Ну, вот так встреча произошла. Такая встреча, которую, наверное, не забудешь. Аңлауы да кыен. Без күрсәткән мисаллар сугыштагы каһарманлыкның санаулы үрнәкләре генә, ә алар меңләгән була. Бу татар, ул сынатмас. Каһарманлык милләтенә дә, диненә дә карамый. Айгөл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бу җиңүне яралылар яулады. Сугыштан соң герой Константин Рокоссовский шулай дигән. Табиплар яралыларның 70%-ын аякка бастыра. Ул чирнең аз билгеле фактларын оралаганда, һичшексез якташыбыз Александр Вишневский исеме игътибарга лаек. Ул уйлап тапкан новокаин блокадасы алымы Бөек Ватан сугышы елларында ясалган операцияләрнең 80%-ында кулланыла. Новокаин булмаса, медицина нәрсәне югалтыр иде. Уң аякның ике сөягенә, икесенә дә разрывная пуля эләгеп, сугышка кергәч бер елдан яралана ул. 19 яшьлек Актаныш егете Курск дугасына эләгә. Элемтәче була, хәбәр тапшырган һәм бер мизгелдә янындагы иптәшләрен югалта. Аягы яралана. Госпитальдә ничек операция ясауларын хәтерли, әмма берни сизмәгән. Кадала башлаган куанны, чистартканна, үше мать итеп. Чистартып, аны теге свежий куан салганна.
Мене швайте, пенем аяга махут халган нарала. Хирург Вишневский ауруларының туғыры қылы болған дейлер. Ол уқыта да операцияларда ясай. Навокаин блокадысы алымын ол қозанда әлі 20-ші иллар башында ойлап таба. Бейік ватан соғышы шырында бұл ұсыл солдатларыны тез арада аяққа бастырыға болыша. Суғышта қадырлы мезгілеріні юғалтмейші, бірнеше білгішіні жәліп етіп, ғымыми наркоз ясамас үшін наркоз бір орынға берілі. Бұл сұйықша зиян келген тұқымаға кіртіліп, нервінің өзіне тәсіріте кішіні сызланудан құтқара. Дару препаратлары, бинтлар жетмей, яралылар көп. Академик Вишневский тарапынан ойлап табылған алым, Бейік Ватан соғышы елларында өзінің хәлеткіш болуын һәм мұхимлігін тағын бір қат сызықлай. Операцияларының 80% нақ шушы юл білен ясалған. Соғыш еларында қозан хирургылары 100 мінгілеген солдатының ғымырын соқлап қалған. Йоу қырларында да ойаусыз қызмет етелер. Мінге яқын табиб қызылар месафларына жиберлі. Олар профессор, доцент, шефқа туташы лаборантлар, яралыларыны да олаудан тыш акоплар қазылар, землянкылар ясылар. Йоу қырымнан яралыларын да өзлеріне госпиталге алып келерге тұр келі. Ветеран медальлер шылтыратып, өз аяғында 94 яшында бейі. Хәмінің үшін ұл табибларға рахмет айты. Гүлнәс Сайфеддинова, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы. Хәзер біз соғыш елларында бірдәм күш қойып, бүгін дә бірге бәйрәм етуші республик районларына юл алырбыз. Бәйрәмнің түсмірлерін барлар үшін 40 оқынысы кішкіне харби парад һәм ветеранырға хөрмәт сөзләре Гүзәл Әлимова күзәтуінде. Шаллы хәрби техника, хәтті атлық әскер де тіп мейданнан ватан ана хайкел алдынан ұза. Парадта КамАЗ мастер командасы автомобилі қатнаша. Батальон патрульно-постовой службы. Кеш білен шәһәр халқы соғыс шыры жырлары тыңлап музыкаль салют қораяшақ. Ешеріп кетебіз шушы бейрәмлеріні көргәш, шушы матур тұрмышта. Әлікі хәт соғыша бұлшы қабатлатмасын. Түбән Камада сафқа тізіліп, рет-рет болып баралар 45-ші елінің жиңу язындағы көбек шәһәрдегі парадға ұлысы кішесі шықты. 11 ветеранға фидақар қызмет үшін медаль тапшырдылар. Әлмәтте мемориал комплекстағы мәңгілік ұтқа һәм геройлар аллеясына шешеклер солдылар, тантаналар үзек мейданда дәвам итә. Хәзер Әлмәтте 74 фронтовик яши. Соғыш шыры техникасы, театраль тамашалар, сәнгәт осталары шығышы хатирәләрне яңарта. Үзебезнең расчетка кайтадырыйм, радиска жүгіріп шықты да, Фатима, война кончилась ди. Бейік Ватан соғышында қылған батырлықлары үшін аларының 5 райондашы Советлар Союзы герои ісімен алайық болған. Ақтаныш халқы бүгін яу қырында ятып қолғандарыны да жиңу білен қайтушыларында іске алды. Районнан соғышқа 19 мыңнан артық кіші кете, 8 мың ярыма фронтта халяқ бұла. Дүния қайттаныш болсын е, имин болсын е, яңадан бұндай хәлләр соғыш әкәмәттәр болмасын еді. Апастағы жиңу бәйрәмендә Советлар Союзы герои Рем Абзаловның улы да қатнашты. Руслан Абзалов 9 майға дип якташлары янына Кырымнан махсус қайтқан. Апастағы парадта 4300-ләп кеше қатнашты. Мамадыштағы парадның бірінші ретінде мотоциклар һәм картинчылар барды. Аннары кадетлар, еш армейшілер ұза. Мамадыштағы колледж оқушылары шәһәр халқына партизандар тұрмышын көрсетіп палаткалар қырған. Нұрлаттан фронтқа 16 мәңге яқын кіші кете, 9 мәңі яу қырында ятып қала. Хәзір район көлемінде соғышта қатнашқан 28 ветеран яши. Бүгін аларының қайбірлеріне фидақар қызмет үшін медаль тапшырдылар. Гүзәл Әлімова, Фуат Гайсин, Бұрат Шекегулин, Яңа ғасыр каналы. Бәйрәм рухы болмаған орын қалмады бүгін Қазанда шараларының үзәгінде ветеранларыбыз. Жырлыларда, биелерде, дисте еллар ұзып та жиңу хисінің сүрілмәуін Ләйсән Сабиров көріп қайтты. Үлкәннәр қушылып жүрлі, балалар солдат бұтқасы тәмін таты. Аксенов скверындағы бәйрәм барлық буын вәкілләрін де өзіне жидім. Сегодня у меня боевое крещение. Мен бүгін бірінші тапқыр солдат бұтқасы пішірдім. Әмі рецепті сыр бик тәмлі келіп шықты. Табалары тәмлі бірлі солалары, қазір де тәмлі, үлік те тәмлі. Олар т
тұрмышны ярата шушы есімдегі концертта ветеранар коллективлары соғыс жыры жырларын башқара. Ветеранлар бізге бұл бейрем күндерінде саулық сәлеметлік тілеп қаласы келе. Шынки олар бізге жиңу язы алып келділер. Олар бізге шынды матур язы алып келмесе, біз рәхәтленіп жырлы да, бейі де, бейрем ете де алмас едек. Дүния біз тыныш болуына қуана біз, әмі ел сайын ветераннар озая бара. Әбіт, нәк мына олар тарихны шоғылдырушылар. Қызыбызда тарихқа құрмет тәрбиелерге тырышабыз. Жиңу паркі бүгін масса көлем шаралар өзегіне әйленді. Программа күндізгі сағат 10-нан кешкі 8-ге қадар есепленген бірге келушілер бір орында дистелеп майданшықтағы шараларда қатнаша алды. Тез атлап жиңу паркынан еш армейшілар ұзы аппаратта Қазанның түрлі районарында білім алушы оқушылар, кадетлар қатнашам. Мен жиңу паратында бірінші тапқыр қатнашам, һәм бұл менің үшін бик зор ғұрлы. Формадағы егітлеріні, қызларыны қарағанда әбейлері біз кешірген әйбірлеріні, өзі біз кешірген кібі көзге яшылар келе. Легендар «Синий платочек», «Жди меня», «Журавли» кібі композицияларыны «Ля Примавера» оркестра Сәуде өзегінде ойнады. Лейсан Сабирова, Марат Сейдгараев, Ильдар Суфиулин, Рабзиль Гарипов, Фейрюзе Мажитова, Марат Зайтулин, Алина Мусина, Яңағазыр каналы. Әлігі минутқа шунды яңалықлар. Біздің топшыру бүтігі өк бір минут тынлық. Суғыш қырында бошын салғанларыны бүтін ил білен бір уақытта іске олашақбыз. Мен сізім білен сау болашам. Бейрем білен сізіне, құрметлі ветераннар. Тыныш тұрмышта, исен имене шегіз.